Missing someone. Ooh, missing someone. Missing someone. Up with all your. Достар, сендермен Бекзат және менің арнама қош келдіңдер, точнее, менің влогыма. Қазір сағат таңғы жетіден отыз бес кетті, ал мен автобусқа кешігіп бара жатырмын, бірақ мен видео түсіріп бара жатырмын. Бүгін біз менің юбилейімді тойлаймыз, 10 мың тіркелуші, және бір жағынан бүгін біз киноға баруымыз мүмкін. В честь моего 10 тысячи, 10 мың тіркелуші үшін. Және бүгін бізде 8 сабақ болады. Мен өзіммен бірге маска алып шықтым, өйткені мен қатты жөтеліп жүрмін. Бұл влог сендерге ұнайтынына уәде бермеймін, бірақ ұнауы мүмкін, сондықтан көрмей жатып лайкпен қолдап кет. Дала бізде жылы, точно сабаққа үлгермейтін шығармын, өйткені мен қазір үйге ақшамды ұмытып кеттім, соны алуға бара жатырмын. Мінекей, мен өзімнің ақшамды алдым. Мінекей, автобустан түстім, енді мектепке қарай жақындап қалдым. Бізге дене бітті, енді қазір қазақ тілі болайын деп жатыр. Қоңырау соғып жатыр, мен телефонымды зарядке қоямын. Бізге қазір алгебра болып жатыр, және біздің мектепте вообще свет жоқ, сондықтан және концерт болып жатыр, апайлар да орында емес. Бізге сабақ әлі дұрыс болып жатқан жоқ. Менің мектептегі 6 сыныптан бері менімен оқып және менімен дос болып келе жатқан сыныптағы жақын достарымның бірі Гүлдана. Сендерге мына арнаны тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Бұл арнада өте қызықты видеолар бар. Және осы арнаға тіркеліп кетсеңіздер, комментарияға өзіңіздің плюсіңізді қалдырып кетіңіз. Сізге, яғни 2-3 адамға тегін пиар жасап беремін. Және де арнасына подписаться етіп, комментарий қалдырамын. Достар, бұл менің влогымның уже екінші күні, яғни бүгін бізде үшінші күн, 1 мамыр. Бірақ мен влогымның бұл типа екінші бөлігі, екінші күн. Және біз кеше киноға бармадық, бүгін баратын болып шештік. Өйткені кеше адамдар свал болды, яғни өте көп болғасын, яғни ешқандай билет болған жоқ. Сондықтан бүгін біз Мстительдің финалына баратын боламыз. Және қазір сағат 6-та болады, ал қазір менде сағат уже төрттен қырық сегіз кетті. Сондықтан қазір мен уже киініп шыға беруім керек. Сағат міне ровно 5 болды, и мен қазір подъездемін, көріп тұрғандарыңыздай. Енді мен остановкаға қарай бара жатырмын, автобусқа отырып ТРК Ақтауға барамын. Сол жақта менің класстастарым болады, яғни мен бүгін киноға класстастарыммен бара жатырмын. Менің класстасым әне, міне келе жатыр. Өзі 5-те шығамын деп, 5:30-да шықты. Біз супермаркетке келдік ТРК Ақтауға, и мен өзіме чипсы мен суымды алдым. И қазір Бекшоқан өзінің заттарын таңдап жатыр. Мен өзіме мынандай энергетик алған жоқпын, өйткені энергетик емес, жалпы газовый сок алған жоқпын. Өйткені мен и так та чипсы алдым, бұның өзі зиян. Сондықтан зиянмен бір пайдалы су алдым. Достар, бұл менің влогымның үшінші күні, яғни бүгін бізде төртінші күн, бейсенбі, походу солай ау деймін. Мен қазір сабаққа бара жатырмын, менде сағат жетіден отыз алты кетті, және мен остановкаға бара жатырмын. Missing someone. Up with all you. Missing someone. Up with Міне, дәл осы сәтте менің ұялы телефоным тартып алды да, содан кейін маған 1-2 сағаттан кейін қайтып берген болатын. Мен жаңа, жаңа емес, мана үйге келдім және қазір сағат менде 4 болып қалды. Мен бұл влогты монтаждап жатырмын және осы видеоны, яғни аяғына да жетті. Влог сендерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, саусақтың жоғары тұрған белгісін басып, менің арнама тіркеліп, колокольчикті басып кет. Және де осы видеода, яғни влогтар ұнаса, менің түсірген бүгінгі влогым ұнаса, комментария жазып кет. Және де сіздер «Мстителейдің» финал түріне барып көрдіңіздер ме? Соны комментарияға тағы да жазып кетіңіздер, өйткені «Мстителейдің» кеше көрген киномыз өте керемет, прям великолепный кино. Кім бармады, тезірек барыңыздар, өйткені орысша айтқанда, оно того стоит. Және де осы видеода барлығымыз қолымыздан келгенше 2000, 100 000, миллион, миллиард лайк жинайық. Және видеоны көргендеріңіз үшін рахмет.